И ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге тағы да Армашка Бро. Иә, біз каналға оралдық, достар. Иә, біраз уақыт біз болған жоқпыз. Ал енді, достар, саған қалғандар бар екен. Мен бір балаға каналымды бергеннен кейін ол Free Fire салып көрді. Яғни ешкім оның кішкене айтыпты: «Арман қашан келеді, Армашка Бро қашан келеді?» Иә, достар, біз оралдық. Ал неге контенттеріміз шықпай жатыр? Неге бізге активность көрсетпей жатырсыздар? Ендеше, достар, бүгінгі видеодан бастап менің екі видео 1000 қаралымға жетіпті, құтты болсын. Ал енді, достар, бүгінгі видео өте қызықты. Атын көргенсіздер деп ойлаймын. Атын көрдіңіздер, кірдіңіздер. Ал видео басталмай жатыр, лайк басып, астында қызыл «подписаться» деген жер тұр ғой, соны кішкене бүйтіп сұрға айналдырып жіберейік. Менің каналымды 50%, ойлаңыздар, 60% без подпись көреді. Бұл деген сіздерде әлі қызыл тұрса, ана қызылды басып жіберіңіздер, достар. Достар, ендеше біз көп созбаймыз, әдеттегідей видеомызды бастаймыз. Түрмеден қашу, үй түрмесінен қашудың 10 жолын бүгін көрсететін боламыз. Яғни мен түрмені бүгін осы шкафтан алдым, яғни осы қорапшаның ішінен шығуым қажет. Бүгін менің шығуымның, шықпауымның, шықпауыма қарсы, яғни мені осы ішінде қамауда ұстап отыратын күзетші бар. Сол күзетшіге лайк басып, кішкене демеу беріп жіберейік енді, солай ма? Ендеше, достар, көп созбаймыз, біз видеоны жалғастырамыз. Ал сіздер бастамай жатып кішкене лайк басып, комментарийға келесі қандай видеоға шығаруға болады, жазып жіберіңіздер. Және де осыны үйлеріңізде қайталап көріңіздер. Егер де біреу болсын пайдаларыңызға тисе, лайк басып жіберіңіздер, комментарий жазып жіберіңіздер, мен істеп көрдім деп. Кеттік, достар, басталды. Достар, мен қазір бұл шкафтың ішінен шығуым үшін бірінші амалды қолданып көрем. Яғни типа мен айтам: «Мен болды, 10 жыл отырып шықтым, мен шығатын уақытым болды, давайте», — деп кетіп қалуым керек. Көрейік, мен танымай қалам екен. Күзетші, күзетші, менің уақытым келді, мен шығатын, мен кетейін, болды. Шын айтамын, мен кетуім керек. Жоқ, кетуім керек деймін, менің кетуім. Бірінші способ болмады, достар, бірінші способ болмады негізі. Екінші способ бар әлі. Екінші способқа не істесем болады? А, достар, екінші способқа мен типа мен қазір, достар, екінші способқа типа ол кісіге айтам, что типа тамақ жеп көріңіз деп мына топырақты. Бұның ішінде ұйықтататын дәрі бар, достар. Чш, кеттік. Күзетші, мен бүгін бір күшті тамақ дайындадым, дәмін көріңізші. Мен күшті тамақ дайындадым, бір дәмін көресіз ба? Мен сізге арнап алып келдім, дәмін көріңіз, жеп көріңіз. Ей, дәмін көрсеңізші. Шын айтамын, дәмін көрсеңізші, дәмін. А, дәмін көріңіз деймін. Иә, сөйтіп дәмін көріңіз, күшті дәм, дәмі күшті. А, мня, ам. Бір тағы да, достар, өтпей қалды ма? Өзім жеп болғанымды айтсаңыздаршы. Достар, мен енді үшінші способ, үшінші амал. Енді осы жолы жабылатын нәрсе бар. Ол қазір мені кіреді де, есікті ашқан кезде мені қашып кетті деп ойлайды. Өйткені мен өз өзімді бүйтіп жасырып қоямын. Ол мені таба алмай қалады, есікті ашып, басқа жақты іздеп кетеді. Сол кезде мен асықпай шығып кете аламын. Побег, побег, побег! Қазір мен, достар, тез тез жамылып алайын, иә. Түрмеден. Жоқ еді. Аурасын бар еркіңді балдай нәпсі, тәнімді тамашалап таң. Ассалаумағалейкум. Кешіріңіз, кешіріңіз, достар. Мә, достар, ұсталып қалдық қой тағы да ше. Бірде бір способ әлі жүзеге асқан жоқ. Енді осы способ асуы мүмкін, енді көрейік. Типа қазір мен қорқытып көремін енді осы амалмен. Күзетшіні қорқытам, айтам: «Кілтті бер, болмаса өлтірем», – деп. Кеттік, достар. Кеттік, достар. Асон. Слушайте сюда. Ты либо мне ключ даешь, либо я тебя убью. Иди сюда ко мне. Товарищ, я вас не понимаю. Ха, иди сюда, эй, я кому говорю, я тебя убью сейчас. Дай мне ключ. Дай мне ключ. Дай мне ключ, говорю. Дай мне ключ, говорю. Ха, отдай. Болды, түсіндім. Кешіріңіз. Прикол ғой, прикол. Пранк қой, пранк. Достар, соңғы үмітім қалды. Егер мені шыға алады десеңіздер, соңғы шығады десеңіздер, лайк басып, комментарий жазып кетейік, достар. Подписаться ұмытпаңыздаршы, өтініш. Ал ендеше соңғы мүмкіндік, мен өзімді маркетолог ретінде сезіндіремін. Мен оған қазір су берем, судың ішіне бағанағы дәріні берем. Өйткені менің білуімше, күзетші шөлдеген сияқты, себебі мені 2 сағат бойы күзетіп отыр, әлі тамаққа барған жоқ. Ол бағана тамақ ішпеген, су ішеді, ол кісі қатты су жақсы көреді. Сондықтан да, достар, соңғы мүмкіндік, соңғы видеоның да соңына дейін жақындап қалдық, достар. Ендеше бірге болайық, кеттік. Түш, келе жатыр. Түш, түш, келе жатыр. Сіз шөлдедіңіз ғой, иә? Әлі тамақ ішкен жоқсыз, иә? И менде бағана бір су қалған, ішесіз бе? Жоқ, таза су, ештеңесі жоқ, ішіңіз. Жоқ, су ішіп алыңыз деймін, күшті су, дәмін көріңіз. Мынандай асу деген лимонмен бір тамаша су, ішесіз бе? Мәңіз дәмін көріңіз, күшті су негізі. Иә, түбіне дейін ішіңіз, түбіне дейін. Иә, достар, бүгінгі видео ұнады деген ойдамын. Иә, достар, бұл жай ғана басы ғана, бұдан да өте қызықты челлендждер, контенттер болады. Бұйырса, неше түрлі 24 сағаттар, басқа да қызықты видеолар шығады. Тек осы видеоның астына қандай видеолар көргілеріңіз келеді каналда, соны лайк басып, комментарийға жазып, үш досыңызды белгілеңіз комментарийға. Және де үш досыңызды белгілеп, келесі видеоға қатысуға мүмкіндігін алуға тырысыңыздар. Ендеше, достар, келесі видеоны күтеміз. Бүгінгі видеоның астына білесіздер не істеу керек. Ендеше, қош, сау болыңыздар.